Сәлеметсіздер ме, балалар? Қазір бізде жаратылыстану сабағы. Сабағымыздың тақырыбы – заттардың қасиеті өзгереді ме? Бүгін сабақта сіздер заттардың қайда қолданылатынын білесіздер. Заттардың қалай өзгеретінін, оған не әсер ететінін түсінесіздер. Сабағымыздың тірек сөзі – өзгеру. Жаңа тақырыпты бастамас бұрын өткенді қайталап алайық. Ол үшін келесі сұрақтарға жауап берейік. Табиғаттағы заттар қалай бөлінеді? Ойланайын. Дұрыс айтасында, қоспа және таза болып бөлінеді. Қоспа дегеніміз қандай заттар? Қане ойланайын. Дұрыс айтасында, қоспа заттар ол әр түрлі бөліктерден тұратын заттар. Ал таза заттар деп, қандай заттарды айтамыз? Дұрыс айтасындар. Бір ғана заттан тұратын заттарды таза зат деп атаймыз. Негеш пен Эврика әжелерінен женттің қалай жасалатынын үйреніпті. Бізде жент дастарханға қалай келетінін қарастырайық. Алдымен тарыны жуып, кептірілген тарыны қазанға қуырады. Одан соң, оны келіге салып түйейді. Алынған ұнтақты илеуіштен өткізеді. Ұнтақты алған тарға қан және сары май қосып араластырады. Нәтижесінде жент алынады. Міне балалар, ұлттық тағам жент дастарханға осылай келеді. Келесі сұрақтарға жауап берейік. Тары қалай жентке айналады? Ол үшін қандай үдеріс жасалды? Ойланайық. Дұрыс айтасындар. Ол үшін тары жуылып, кептіріліп, қуырылды. Одан ұнтақталды. Илеуіштен өтті. Оған қандай заттар қосылды? Жақсы. Май мен қант қосылды. Дұрыс айтасындар. Тары мен женттің қасиеттерінің бір-бірінен айырмашылығы бар ма? Неліктен? Қане ойланайықшы. Өте жақсы. Тары таза зат, жент қоспа зат. Өйткені оның құрамында май мен қант бар. Нәтижесінде не алдық? Дұрыс айтасындар. Шаймен жейтін тәтті тағам жент алды. Балалар, тағы бір мысал қарастырып көрейікші. Құлпынай жидектерін алып, қантпен араластырып, су құйып, қайнатса, қандай зат аламыз? Дұрыс, тосап аламыз. Тосап дегеніміз не? Ол тәтті тағам. Енді балалар, сұрақтарға жауап беріп көрейік. Тосап дайындауға қандай заттар қолданылды? Дұрыс айтасындар. Құлпынай, қант, су. Келесі. Өдеріс барысында заттар өзгерді ме? Олар қалай өзгерді? Дұрыс айтасындар. Әрине заттар өзгерді. Құлпынай жидектері пісті, қант еріді, су қайнады. Ал нәтижесінде қандай зат шықты? Өте жақсы, қоймалжың тәтті тағам шықты. Оны біз тосап деп атаймыз. Үдеріс барысындағы зат пен соңында алынған затты салыстырып көрейікші. Олар туралы не айтуға болады? Ойланып отырмыз ба?
Жақсы. Тосап дайындауға алынған заттар өз пішіндерін өзгертті. Яғни олардың қасиеттері өзгерді. Енді олар бастапқы қалпына оралады ма? Дұрыс айтасыңдар, оралмайды. Бастапқы қалпына ол заттар оралмайды. Балалар, түрлі үдеріс нәтижесінде бір заттан екінші бір зат алуға болады. Мысалы, сүтті айыру, шайқау барысында май өнімін аламыз. Егер де сүтті ашытып, артынан оны қайнатып, алынған затты сүзіп кептірсек, ұлттық тағам құртты аламыз. Ал сүтті ірітіп, қайнатсақ, денсаулыққа өте пайдалы ірімшік өнімін аламыз. Балалар, түрлі үдеріс барысында сүттен алынған май, ірімшік, құрт бастапқы қалпына келе ме? Неліктен? Қане ойланып көрейік. Дұрыс айтасыңдар. Алынған зат бастапқы қалпына оралмайды. Өйткен олардың қасиеттері өзгеріске ұшырады. Сонымен балалар, бүгінгі сабақта біз заттардың қасиеті өзгере ме деген сұраққа жауап алдық. Бүгінгі сабақта қалай түсіндік? Қане, өзімізді өзіміз бағалап көрейік. Тақырыпты жақсы меңгердім деген балалар жасыл смайликті таңдап алсын. Сабақты жақсыдан төмен меңгердім, әлде жұмыс жасауым керек деген балалар сары смайликті таңдайды. Тақырып бойынша көп жұмыс жасауым керек, түсінбегенім әлі көп деген балалар қызыл смайликті таңдап алады. Үйге тапсырма, картоптан крахмал алу бойынша зерттеу жұмысын жүргізіңіздер. Осымен балалар, сабағымыз аяқталды. Сау болыңыздар!